қайырлы күн құрметті оқырмандар сіздермен бірге қаржылық істер бойынша 15 бес жылдық тәжірибесі бар заңгер маман гүлмира қарасайқызы менің ютуб арнама қош келдіңіздер және бүгінгі біздің тақырып менің квартираның жартысын мемлекет төлеп береді ме иә yeah, мемлекет төлеп береді бұл тақырып сіз үшін актуалды болса егер сіз өкінішке орай ұлы дала квартиранты болсаңыз және айналаңызда квартира жалдап жүрген адамдар көп болса бірден менің youtube каналыма подписаться кнопкасын басыңыз лайк басыңыз және осы видеоны whatsapp топтарға таратыңыз сонымен кеттік квартираның елу пайызын төлеп беру деген тема бұл рас яғни бұл арендованный квартира жалдамалы пәтерде тұратын ұлы дала квартиранттарына арналған мемлекеттің тарапынан қолдау сіздің пәтеріңіздің елу процентін кім төлеп береді мемлекет төлеп береді және бұл жерде өзінің басты шарттары бар түсіндіре кетейін ең басты шарты біріншісі сіз мына төрт категорияға кіретін адам болуыңыз керек алғашқысы әрине көп балалы аналар екіншісі жетім балалар үшіншісі бірінші және екінші топтағы үлкен ересек адам Төрт, Түр... үшіншісі бұл иә төртіншісі балалар мүгедектер балалар егер мүгедек болса оның барлық категориясы кіреді ал енді ересектерге қатысты тек қана бірінші екінші топтағы мүгедектер ғана кіреді бұл алғашқы шарты екінші шарты сіз міндетті түрде мемлекеттік базада пәтерге мұқтаж адам ретінде яғни баспанасы жоқ адам ретінде мемлекеттік программамен баспана алу үшін кезекте тұрған болуыңыз керек ол туралы менің YouTube каналымда тоже видеолар бар қалай кезекке тұрамыз деген оның барлығын онлайн түрде егов арқылы жасауға болады мемлекет ешкімге тегін пәтер таратпайды бірақ бізде әртүрлі программалар болды ғой иә там ө, нұрлы жер сонымен қатар өзге де программалар бар кәдімгідей жаңағыдай баспана қалайды, шаңырақ болды одан бөлек тағы бір программа есіме түспей тұрады бақытты отбасы міне мемлекет ешкімге тегін пәтер таратпайды бірақ осы шаңырақ бақытты отбасы осыған дейінгі бұрына, бұрын болған жаңағы нұрлы жер программасы сияқты осындай программалармен жеңілдетілген пайызбен жеңілдетілген первоначальный взноспен баспана алу үшін кезекте тұрған болсаңыз сіз мына қазіргі пәтердің жартысын төлеу бойынша осы субсидияға қатыса аласыз айтпақшы субсидия деген сөз сіздерге бір таңсық естілгенімен субсидия дегеніміз бұл қарапайым тілмен айтқанда мемлекеттен қолдау көрдіңіз бе егер сіз мына төрт этапқа жататын болсаңыз бірақ мына мемлекеттен жеңілдетілген программамен баспана алуға кезекте тұрмаған болсаңыз алдымен кезекке тұрыңыз бұл осы бірінші екінші шарт иә енді үшінші шарты қандай болмақ бұл да өте маңызды шарт әрине сіздің табыс көзіңіз есептеледі бұл қалай сіздің отбасы мүшесіндегі адамдардың саны және сіздің соңғы 6 айдағы тапқан табысыңыз маңызды былай есептейміз сіздің отбасыңызға кіріс алтайда қанша теңге болды сол сума. сіздің отбасыңыздағы мүшелер адамдардың санына шаққанда яғни бөлгенде ең төменгі күн көріс мөлшерінен артық болып кетпеу керек әйтпесе артық болса значит сіз байлардың қатарына кіресіз бізде 2023 жылы ең төменгі күн деңгейі қырық теңге ал енді осы үшінші шарт бойынша толығырақ тоқталып есептейік ол қалай ең алдымен бұл жерде біз 2023 жылдағы ең төменгі күн көріс мөлшерін біліп алуымыз қажет вот сіздің отбасыңыздағы соңғы алтайдағы айдағы кірісті сіздің отбасыңыздағы адамдар санына бөлгенде шаққанда әр адамға тиетін сумма осы ең төменгі күн -көріс мөлшерінен артық болмауы тиіс ең төменгі күн -көріс мөлшері бізде 2023 жылы 40 бес жүз алпыс жеті теңге есептейміз сіздің отбасыңызда қанша адам бар мысал ретінде алты адам бар деп есептейік иә көбейтеміз осы суманы алты есте сақтаңыз екі жүз қырық үш мың төрт жүз екі теңге енді сіздің табысыңыз ай сайын сіз жүз мың теңге кіріс бар дейік Мысал ғой енді бұл алты айда сіздің кірісіңіз қанша болды алты жүз мың болды енді осы алты жүз мыңды алты адамға бөлгенде қанша теңгеден шығады жүз мың теңгеден шығады ал сізде мына екі жүз қырық үш мың төрт жүз екіден аспау керек бұны мен алты адамға қатысты есептеп көрсеттім былай ғой мысалға сіздің отбасыңызда төрт адам дейік төрт адам болса қырық мың бес жүз алпыс жетіні көбейтеміз төртке демек сіздегі осылай есептеген кезде яғни соңғы алты айдағы кірісіңізді қосамыз барлығын және үйдегі адам санына бөлеміз бөлген кезде жүз алпыс екі мың екі жүз алпыс сегіз теңгеден артық болмау керек очень простой расчет дейді ғой қарапайым есеп иә қырық мың бес жүз алпыс жетіні үйдегі адам санына көбейтеміз енді одан бөлек достар мынаған назар аударыңыздар әрбір қалаға аймаққа байланысты сіздің снимать ететін квартираның размеріне назар аударады мемлекет жартысын төлеп береді екен деп үлкен квартира снимать етуге болмайды сізге және мемлекеттің төлеген өйткені бұл жерде мынандай бір подвох бар қараңыз кейбіреулер былай ойлап қалуы мүмкін да мен қазір договор аренды жасатып полностью мына жерге там үш квартира снимать етемін мемлекет оның жартысын төлеп береді мына жақта жаңағыдай үйді пәтерге жалға беретін адаммен келісіп өзім солай сол мемлекеттен түскен ақшамен барлығын жауап қоямын немесе үш жүз мыңға арендаға алады пәтерді және өзі өмір сүріп осы программа бойынша елу пайызын төлетеді мемлекет төлеп береді бірақ ол қасына с подселением адам алуы мүмкін с подселением дегеніміз яғни квадратураң үлкен ғой сен үш жүз мыңға снимать ететін болсаң мысал ретінде онда с подселением деген яғни қосымша бірінші екінші бөлмелерді басқаға сдавать етіп қояды да олардан да табыс көріп отырады ондай қулық өкінішке орай болмайды өйткені бұл программа именно мұқтаждарға арналған сондықтан мемлекет алдын ала мында ескеріп әрбір аймақта болуы әрбір адам санына байланысты ненің ә, квартираның арендовать ететін квартираның площадьн яғни оның аймағын анықтап қойған егер сіздің отбасыңызда бір немесе үш адам тұратын болса онда сіз снимать ететін квартираның аумағы квадратурасы 40 квадрат метрден артық болмауы тиіс ал егерде 4-5 адам тұратын болса отбасыңызда онда 60 квадрат метр снимать болады одан үлкеніне уже мемлекет жауап бермейді яғни сіз субсидияны мына мемлекеттің көмегін қолдана алмайсыз егер сізде алты немесе одан көп адам тұратын болса үйіңізде онда 80 квадрат метрден артық болмауы тиіс тіпті сіздің үйіңізде енді өте көп балалы отбасы болып он балаңыз бар болса да сізде тек қана сексен квадрат метр болуы тиіс бұл программаға қатысып мемлекеттен елу пайызын арендаға алу егер осы көрсетілген квадрат метрден артық болса сіздің үйіңіз онда мемлекет осы квадрат метрге сәйкес қана оның елу пайызын төлеп береді одан артығын сіз өзіңіз төлеуіңіз қажет болады көрдіңіз бе ә, бұл жерде айта кететін жайт ә, программа именно мұқтаждарға арналған сол үшін егер сіз үлкен площадьты аламын өйткені сыймаймын өйткені менімен -мен бірге басқа да туыстарым бар өйткені ауылдан келетін ата енем бар деген қазақтың келіндерінің темасы ғой иә шымкенттен келетін менің ата енем туысқандарым бар деген сияқты иә олай үлкен снимать етуіңізге болады бірақ тек қана ә, осы квадратқа сай сізге мемлекет елу пайызын төлеп беретін болады енді өте маңызды жайт айта кететін бұл жерде сіз снимать ететін квартираның суммасы да белгіленген иә яғни сіз бұл программадан қандай да бір қулықпен көбірек ақша алуға болмайды бұл бір жағынан дұрыс өйткені әрбір қазақ мемлекеттің ақшасына жауапкершілікпен қарауымыз тиіс көбірек жымқырып қалсам елу пайызын емес маған жүз пайызын төлеп берсе екен деген қулықтар болмайды өйткені біз өз мемлекетімізге өз отанымызға адал болуымыз керек өйткені бұл программа действительно мұқтаждарға арналған программа енді қараңыздар егер сіз астанада тұратын болсаңыз квартира снимать ететін кезде мынаған назар аударыңыз крыша ә, кзеттен квартираны іздеген кезде оның квадратурасына бөліңіз бөлген кезде әрбір шаршы метрдің несі ә, суммасы үш мың бір жүз теңгеден артық болмау керек бұл былай қараңыз мысалға сіз астанада тұрасыз дейік сіз қырық квадрат метрді алғыңыз келіп отыр өйткені отбасыңызда бір немесе үш адамның арасында иә ары кетсе енді біз көбейтеміз үш мың теңгеден артық болмау керек сондай квартира табуымыз керек әрбір квадратны көбейтеміз қырыққа демек астанада егер үш адам снимать ететін болса жүз жиырма төрт теңгеден артық болмау керек оның суммасы егер одан артық болса артығына сіз өзіңіз төлейсіз осы жүз теңге болса немесе одан төмен болса иә және мен жоғарыда айтқан шарттарға сәйкес келсеңіз онда бұның ровно елу пайызын яғни ұхы, 3108, үш мың бір жүз сегіз көбейтеміз қырыққа бөлеміз екіге демек оның алпыс екі мың теңгесін мемлекет сізге төлеп береді егер сіз алматыда болсаңыз тоже квадрат метр снимать ететін квартираңыздың үш мың бір жүз сегіз теңгеден артық болмау керек шымкенттіктерде әлдеқайда арзан шымкентте жалдамалы пәтердің әрбір шаршы метріне қойылатын сума екі мың төрт жүз он үш теңгеден артық болмау керек яғни заранее сол квартираны снимать етіп крыша іздеген кезде сол пределдан іздеңіз менің ойымша бұл өте дұрыс өйткені ана туысының танысыныңкв квартирасын қымбат бағаға алып тағы да сол елу пайыз мемлекетке көбірек төлем жасатамын деген қулықтар бұл жерде жүзеге аспайды ақмола алматы давайте былай осы видеоның астына әрбір аймақтағы әрбір облыстағы шаршы квадрат метрдің суммасын жазып қояйық иә чтобы барлығына түсінікті болу үшін өйткені мында ұлытау облысы жетісу түркістан облысы барлығы көрсетілген енді ең арзан пәтер бұл жерде енді есептеп шығарған ғой бұны коэффициентпен қателеспесем қызылордада қызылордада сіз осы программаға қатысу үшін елу пайызн мемлекетке төлетуіңіз үшін 1612 теңгеден жоғары болмау керек сіздің жалға алатын пәтердің шаршы метрі так енді адам санына қатысты квадратураны түсіндірдім давайте бір ә, мысалға есептеп көрсеттім иә жаңа үш адамға қатысты енді ең маңызды сұрақ бар бұл жерде маңызды сұрақ бізде кіріске не жатады назар аударсаңыздар бізде осыған дейін кіріске барлық сумманы есептеген яғни ол сіздің зарплатаңыз ол сіздің ипдан түсетін табысыңыз кірісіңіз яғни ИПО-ға отчет тапсырған кезде кәдімгідей налоговый базаға жібересіз ғой осынша оның барлығы кәдімгідей база интеграция болады базалар бір біріне көрініп тұрады ішкі мемлекеттік органдарға және ол жерде сіздің жеке кәсіпкер ретінде тапқан табысыңыз көрінеді соны есепке алады сонымен қатар егер сіз гпх бойынша гпх договор гражданско правового характера яғни договор оказания услуг Мысалы ретінде сіз мобилографсыз трудовой договор бойынша жұмыс істемейсіз бірақ договор оказания услуг бар қызмет көрсеткен кезде ол сізге ақша төлейді ғой міне сол бойынша түскен ақша тоже есептеледі сонымен қатар осыған дейінгі хабарлағанына сәйкес ә, пособияны есептейтін және зейнетақыны есептейтін енді мынаған назар аударайық дәл қазір қалай есептеледі дәл бізде еще өзгеріс бар мына жерде қазір мен сіздерге приказдың атауын айта салайыншы өзгеріс енгізілген приказ иә енді заңгер болғандықтан қазір бір секунд міне жеке тұрғын үй қорында жалға берілетін тұрғын үй үшін азаматтардың жекелеген санаттарына төлемдерді тағайындау және жүзеге асыру қағидаларын бекіту туралы сегізінші ақпандағы нөмірі алпысыншы бұйрығына өзгерістер мен толықтырулар енгізілді ол қалай бұдан әрі осы программаға қатысатын адамдардың за, ә, кірісін есептегенде айттым ғой соңғы алты айдағы кірісті қосып есептейміз деп вот соны есептеген кезде мына суммаларды ғана есептейді сіздің зарплатаңыз яғни кәдімгі түсетін айлық табысыңыз жеке кәсіпкерден түсетін табысыңыз және договор оказания услуг басқа договорлар жасап қызмет көрсеткен болсаңыз солардан түсетін табысты ғана есептейді ал мына екі табыс есептелмейді ол біріншісі зейнетақы төлемі есептелмейді яғни пенсия және әлеуметтік төлемдер түрінде алынатын табыстардан басқа әлеуметтік төлемдер дегеніміз бұл социальные выплаты Пенсионный выплата есептелмейді және социальный выплата осы екеуін кіріске есептемейді оны табыс деп қарастырмайды жоғарыда айтып едім ғой табысыңыз артық болып кетпеу керек әйтпесе сіз байып кеткен боласыз деп иә енді демек осы өзгерісте пособие көрсетілмеген бұл біздің программаның басты шарттары қазір әлгі квадратураға қатысты информацияны мен осы видеоның астына прикрепить етіп қоямын сонымен қатар әрбір аймақтағы жалдамалы пәтердің шаршы метрге суммасы қанша теңгеден асып кетпеу керек оны осында жазып қоямыз ал енді соңғы сұрақ қайда барып құжат тапсырамыз қалай осы елу процентті аламыз бұл программа мемлекетімізде негізі мемлекеттің тарапынан субсидияланып жатыр мемлекеттің тарапынан деген сөз сіз бен біз болып мемлекетке налог төлейміз сіз бен біз болып мемлекетке кәдімгідей төлеп отырған ақшаларымыз бар иә міне содан мұқтаждарға берілетін ақша ғой және мұны отбасы банк арқылы реализация жасап отыр бұл жерде отбасы банк бір оператор сияқты мемлекеттің тапсырмасын орындайтын ойлап қалмаңыздар отбасы банк өзінің счетынан осылай ақша таратып жатыр деп олай емес мемлекеттің ақшасы тек оператор бізде отбасы банк отбасы банкке сіз кез келген филиалына құжаттарды қолма қол оффлайн алып барып тапсыруыңызға болады немесе кәдімгідей онлайн түрде тапсыруға да болады достар бұл видео сіздерге пайдалы болды деген үміттемін сондықтан міндетті түрде менің каналыма мына жердегі қызыл подписаться деген кнопканы басып подписаться етіңіздерші өйткені шынымды айтсам 68 сегіз пайыз оқырмандар менің видеоларымды без подписки қарайды екен құрсын подписка тегін пока что ютубта скоро та, -та подписка ақылы болады деп жатыр білмеймін енді ол кезде аккаунтымызды жауып қоятын шығармыз просто былай ғой сіздер подписаться еткеннен маған ақша түспейді бірақ сіздер подписаться етіп көретін болсаңыздар бұл видео рекке шығады топқа шығады және шынымен де осындай мемлекеттің қолдауына мұқтаж даже квартираның ақшасын төлей алмай отырған адамдар осыны көреді көрдіңіз ба яғни пайдалы ақпарат видеоға шығады да әні біреудің любовнигі кім мынау любовницасы мына әкім не алып берді деген видеолар ретке шығып жатыр ғой құрсын одан көрі өсек аяңды таратпай осындай видеоларды біз ретке шығарайық ол үшін не істейміз тегін подписка подписка кнопкасын басыңыз видеоға лайк қойыңыз және осы видеоны копировать ссылку деп ана жерде поделиться деген шығады ғой көрсетіп қойыңызшы иә соны поделиться дегенді басып ватсап топтарға осы видеоны жіберіңіздер аман сау болыңыздар бай бақуатты болыңыздар 2023 жылдан қалмай барлықтарыңа армандаған кең қыста жылы жазда салқын берекелі баспаналы болуды және сол баспананы өз атыңызға тіркеп сол баспанада бақытты отбасыңызбен өмір сүруді нәсіп етсін ал оған дейін пока мемлекеттің көмегімен қолданыңыздар әмин деп қойыңыздар видеоның